Жеңіс күніне арналған салтанатты митинг Алматыда да өтті. Игі шараға қатысқан қала тұрғындарының қарасы қалың. Дәстүрге сай мерекелік шаралар 28 панфиловшылар саябағында басталды. Халық таңсәріден сонда жиналып, жау қолынан қаза тапқан батырларды бір минут үнсіздікпен еске алды. Ұлан Нарынбек әрі қарай. Бүгін саябаққа жиналған халық санында есеп жоқ. Даңқ мемориалының алдындағы мәңгілік алау құшақ-құшақ гүлге толды. Жастар ардагер ата-әжелерін ардақтап, бейбіт өмір сыйлағандар үшін алғыстарын білдірді. 42 жылы 18-ге толмай әскерге шақырды. 43 жылдың шілде айынан бастап соғысқа қатынасты. Соғыстың соңғы жыл жарымында барлаушы болдым. Тарихқа көз жүгіртсек, Ұлы Отан соғысына 160 мыңнан астам алматылық қатысқан екен. Өкінішке орай солардың жартысынан астамы майданда мерт болды. Біздің семьядан кеше нетіп отсақ, еске алып отсақ, 6 адам қатысыпты. Менің мамамның, шешемнің туған ағасы Курск түбінде қайтыс болды. Әкемнің ағасы Борос деген, ол да соғыстан қайтпады. 6 адамның үшеуі келіп, үшеуі соғыста қайтып болған. Мерекеге орай Алматыда көптеген іс-шара болып жатыр. Мектептерде ерлік сабақтар өтті. Естелік вахтасы аясында даңқты бабалардың ескерткіштеріне оқушылардан қарауыл қойылды. Жеткіншектерге қазақтан шыққан батырлардың ерліктері баяндалды. Бұл мейрам бүгіні сіздерді құттықтаймын. Біздің орнымызды басатын жастар ғой. Сол жастардың денсаулығын тілеймін мен. Сондай-ақ әскери техникалардың көрмесімен түрлі перформанстар ұйымдастырылды. Мерекелік шаралар сағат 8-де тағзым атты концертке ұласады. Ал түнгі 10-да жеңіс күнінің құрметіне отшашу беріледі. Ұлан Нарынбек, Жандос Айтбай, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар.